алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодырмада Айгүл Жұмашқызы. Биыл Қаратал ауданында аграрлық сектордың табысы 17 миллиард 712 миллион теңгеге жетті. Бұл 9 айдың ішіндегі көрсеткіш. Өткен жылмен салыстырғанда 109%-ға өскен. Яғни қараталдық шаруалар карантинге қарамастан өнімді еңбек еткен. Бұл туралы арна тілшісі Медет Жұмабай тарқатады. Бұл Қаратал ауданында күріш өңдейтін Үштөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биылғы табысы жақсы. 500 гектар алқаптан 1800 тонна күріш жинаған. Өнімдері республика көлемінде экспортталады. Жеке серіктестік 1977 жылдан жұмыс істеп келеді. Шаруашылық күріштен бөлек жүгері, майбұршақ, мал азығы дақылдарын өсірумен дайналысады. Жеке қожалықта жергілікті тұрғындар жұмыс істейді. Компаниямызда 70 адам істейді. Бізде 3 комбайн бар. Тағы 9 трактор бар. Жалпы бізде 1218 гектар сауырмалы жер бар. Оның ішінде 500 гектар күріш, 300 гектардан соя мен жүгері, қалғандары люцерна мен бидай. Аудандағы ірі жеке шаруа қожалықтың бірі Тастөбе Аграфуд серіктестігі. Сүтті сиыр өсіреді. Жыл басынан бері 33813 тонна сүт сауылған. Фермада қазіргі уақытта 960 ірі қара бар. Оның 600-і сауын сиыр. Серіктестік заманауи соңғы үлгідегі техникалармен толық қамтамасыз етілген. Мұнда алдағы уақытта тағы 350 басқа арналған жабық қора салынбақ. Удой бізде 22 литр беріліп тұр. Майлығы 3-8, 3-9 болып тұр. Күніне сол 12-11 тонна сүт шығады. Бұл ұрықтау, қолмен ұрықтаймыз бәрін. Ұрықтың бәрін шетелден аламыз. Байер Генетик, Германиядан аламыз, сондай компаниялардан дайын. Оларды қараймыз ұрықталар кезінде. Сүтімізді GLC деген компания бар. Соларға алады. Солардан йогурт, жаңағы қаймақ соларды жасайды. Біздің сүтіміздің сапасы да жақсы. Майлығы да жоғары. Жалпы биыл Қаратал ауданындағы ірі қара саны 42598-ге жеткен. Былтырғы жылмен салыстырғанда 105%-ға артқан. Ал егін шаруашылығындағы табыс 6 миллиард 200 миллион теңге. Қаратал ауданы бойынша алынған өнім 9 айда 17 миллиард 712 миллион теңгеге өнім алынды. Былтырғы жылмен салыстырғанда 109%-ға өсім бар. Индекс көлемі 102.8. Биылғы жылы біздерде 9 айда тартылған инвестиция шаруашылығына 920 миллион 120 мың теңгеге инвестиция тартылды, техникалар алынды соны. Қараталдықтар ауыл шаруашылығы өнімдерін көбіне Ресей, Беларусь, Қырғыз және Литва мемлекеттеріне экспорттайды. 10 айда жөнелтілген ет, сүт, дәнді дақыл көлемі 7764 тонна. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Алакөл ауданында биыл 619 жұмыссыз азамат екі қолға бір күрек тапты. Бұл жұмыспен қамту жол картасы жобасының шарапаты. Аймақта 57 жоба құрылысы қолға алынды. Бүгінде оның 45-і қолданыста. Жыл соңына дейін аяқталуы тиіс 12 нысан құрылысы бар. Соның бірі Ақши ауылындағы спорт алаңы. Спорт алаңының аумағы 2,5 гектар. Енді мұнда теннис корты, волейбол және шағын футбол алаңы болады. Құрылысқа бөлінген қаржы 270 миллион 890 мың теңге. Мынау бізде қазір жүргізілген жұмыс осы қарашаның 2-сінен басталды, осы қарашаның басынан бастап. Енді осы жылдың аяғына дейін өткізуге тырысамыз. Бұл жерде 14 техника, 45 адам жұмысқа жұмылдырылды. Оның 10-ы жұмыспен қамту мекемелері арқылы еңбекке тартылған ауыл азаматы. Мұнан өзге бұл округте атаулы бағдарлама негізінде құрылыс жұмыстарына 76 адам алынған. Қазіргі кезде Ақши ауылында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 5 жоба жүзеге асырылып жатыр. Соның бірі келетін демалушыларға, туристерге аудан халқына арналған спорт алаңы, көл жағасына апаратын жолдар, асфальт төсеу жұмыстары, сонымен қатар демалыс орындарының арасымен өтетін ауыз су жүйесі, содан кейін Ақши ауылының ішінде кәріз жүйесі құрылыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы көл жағасындағы Ақши Көктұма ауылдарының даму кеңжиегі кең. Жыл сайын жаңарып, жанданып жатыр. Себебі де белгілі – отандық туристік аймақ. Биыл пандемияға қарамастан, мұнда 800 мыңға жуық турист келіпті. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Мүсіп, Жетісу телеарнасы.
Жыл соңына дейін өңірдегі 600 шақырымнан аса жол жөндеуден өтпек. Бұл жұмыспен қамту жол картасы 2020 негізінде жүзеге асып отыр. Мемлекеттік бағдарлама аясында өңірде бюджеттен 19,5 миллиард теңге бөлініп, 357 жоба жоспарланған. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен өңірдегі жөндеуді қажет ететін жолдар реттелді. Бүгінде 207 жоба тапсырылған, оның дені Ескелді ауданында. Аумақта 11 елді мекендегі 12 шақырым жол жөнделген, жалпы 19 көше қамтылған. Келесі жылы дәл осынша жолды жөндеуден өткізу жоспарланып отыр. Бұл тағы тұрғындарды жұмыспен қамтуға мүмкіндік бермек. 552 миллион 300 мың қаражат бөлінді. Бүгінгі күнге жол жөндеу жұмыстары орташа жол жөнді, сонымен қатар ағымдық құмтас тесеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда бөлінген қаражаттар толығымен игерілді. Аталған мемлекеттік бағдарлама жұмыссыздарға уақытша күнкөріс табуға септесіп жатыр. Екі қолға бір күрек тауып, жұмыспен қамту орталығымен тұрақты жұмыспен қамтылған да жетерлік. Жалпы облыс бойынша 4000 жаңа жұмыс орнын ашу көзделген. Бүгінде оның 95% орындалды, дейді мамандар. 3337 рабочих мест. 3337 жұмыс орны ашылды. Оның ішінде 1947-сі жұмыспен қамту орталығы арқылы орналасты. Қазіргі таңда 15,8 миллиард теңге қажетті мақсатқа жұмсалды. Бұл қаражат жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 3 қала мен 17 ауданды қамтыды. Жалпы облыстағы жұмыс уақытылы орындалып жатыр. Мамандардың ақпарынша, биылға жоспарланған жобалардың барлығы жыл соңына дейін тапсырылмақ. Мадина Берқызы, Алексей Цой, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Облыста дәрілік шөптерді өсіру ісі ілгері. Сарқан ауданының құнарлы топырағы мен қолайлы климаты фита өнімдерін көптеп шығаруға мүмкіндік береді. Биыл аумақтағы Азия Голд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі валериан, яғни шүйгін шөп тамырынан мол өнім алды. Шүйгін шөп жүрек қан тамыр жүйесінің ауруларында, жүрек түйілуінде, асқазан мен ішек спазмасында, ұйқысыздықта және бас ауруына пайдалы. Дәрілік шөпті өсіру оңай шаруа емес, ерекше күтімді қажет етеді, дейді Азия Голд жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілдері. Олар биыл бұл фита өсімдікті алғаш рет септі. Талапқа сәйкес көшетті жылыжайға көшіріп отырғызып, егістікке бейімдеді. Нәтижесінде мол өнім алды. Күздің кезінде жинаймыз осы. Қар жауатын кезде де уже суық бастала бастайды ғой. Жапырақ-жапырақ болып шығады. Ой, тамырын көктемде себеміз енді. Жасыл шөбін трактор қиып өтеді ғой, мына тамыр уже мында келеді, сонда ана тамырын уже мына жерден перерабатывать етеміз ғой. Қолмен бәрі істелінетін нәрсе. Мынаған енді техниканың несі келмейді ғой, қалай болса да. Азия Голд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде осындай дәрілік өсімдіктің 10-нан аса түрі шығарылады. Мамандардың айтуынша, бұл өнімдердің барлығы шетелге экспортталады, яғни ақш, ресей, европаны қамтамасыз етеді. Бұл компания 2010 жылы ашылған. ТМД бойынша ірі серіктестік болып есептеледі. Аудандағы 600 гектар алқап осы компанияға тиесілі. Дәрілік шөптерді өсіреді. Әзірге ерекше шаруашылықпен айналысатын мекеме Қазақстан бойынша жалғыз болып тұр. Это корень валерьяны, который мы в прошлом году... Жылына 600 тонна өнім аламыз, оның 100% экспортталады. Өкінішке орай өнімдерді сатып алатын қазақстандық компаниялар аз. Өйткені дәрілік шөптерді өңдеу цехтары жоқтың қасы. Десе де қызылмай тестерде серіктестері кейде қажетті өсімдіктерін бізден табалады. Серіктестік болашақта Сарқан ауданындағы Қарғалы ауылында зауыт салуды жоспарлап отыр. Жоба құны 450 миллион теңге. Ірі кәсіпорын бой көтерсе, жергілікті 35 адамды жұмыспен қамтымақ. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Жақсылықты жақыныңнан баста. Бұл кербұлақтық Нұржан Нұрлыбаевтың ұстанымы. Ол көп балалы әрі екінші топтағы мүмкіндігі шектеулі баласы бар отбасына баспана берді. Ауылдасы әрі ағайын екен. Ол мұндай игі істі мұнан былайда жалғастыруға ниетті. Енді шамамыз келгенше қол үшін сұрап келген адамдардың жаңағы бір қажетіне жарауға тырысамыз әрқашанда. Асқан тасқанымыздан емес, әйтеуір шамамыз келгенше, шамамыз жеткенше әйтеуір бұл дүниеде әйтеуір бір жақсы істің орындап қалуға тырысамыз енді. Бұл Байғожа Айдынның отбасы. Ұзақ жылдар жалдамалы пәтерді паналаған. Төрт бала бағып қағып отырған Айдын мен Жеңіскүлдің жеке баспана алуға мүмкіндіктері жоқ. Оның үстіне эпилепсия диагнозды ұлдары бар.
Үйде отырам, ана балам мүгедек, бала қараймын. Жұмыс жоқ. Жұмыс деген күнде де баламды қараймын. Сол баланың бір азық ақшасы бар, соны аламыз. Қолдасым жұмыс та алмады да, жұмыс жоқ ары бер. Сонда мұнда қалымдарым жүреді. Дегенмен бұрынғыдан жағдайымыз жақсы. Балаларым алаңсыз сабақтарын оқиды дейді Жеңіскүл. Себебі Нұржан сыйлаған жеке баспаналары бар. Осы үйді алып берді Нұржан. Осы Нұржанына рахмет, көптен көп. Алла риза болсын, бала шағасын көр, қызын көрсін. Сол аман-есен осы үйді тұрып жатырмыз. Қамқор кәсіпкердің игі істері мұнымен бітпейді. Табиғатты аялау оның басты мақсатының бірі. Мына Архарлы суындағы тізіліп тұрған шыршаларды ол өз қолымен егіпті. Осы Кербұлақ ауданының бірден бір адамдар көп тоқтап, белін жазып, тынығып демалатын жерінің бірі болғандықтан осы жерде. Осы балағыным көп жас, көп уақыт осы жерде өтті. Архарлының асуына бір жақсы бір игі істеуге бел будым. Алпы бұл жер енді ыстық болғандықтан бұл жерде талдың өсуі қиындау негіз. Сондықтан осы мәселе мақсатымыз осы талды егіп тастау емес. Оны осы тамырын тереңге жайғанша күтіп, қарап, баптап, суын уақытылы құйып өсіріп отырмыз енді осы. Кербұлақтық азамат алдағы уақытта да осы бастаманы жалғастыруға ниетті. Тағы бірнеше ағаш көшеттеріне тапсырыс жасапты. Алдағы уақытта ауылдағы мешіт маңына ексем дейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан. Талдықорғанда Болат және Гүлшара Баталовтарға естелік тақта орнатылды. Кезінде облыстың құрметті азаматтары атанған ерлі зайыптыға арналған тақтайша өздері тұрған үй қабырғасын әлінді. Отағасы Болат Жамбыл облысының тумасы болса, жары Көкше жерінен. Екеуін таныстырып табыстырған Жетісу жері. Еңбек жолдарын осында бастап, өркен жаят. Шаңырақ көтеріп, әрқайсысы облыстың дамуына өз үлестерін қосады. Болат ұзақ жыл бойы Талдықорған облыстық партия комитетіне жетекшілік етті. Мұнымен қоса Алагөл хан Талдықорған қорғасын зауыттарының құрылысына араласты. Ал жұбайы ұстаздық етіп, жас буынның оқыту қолына ғұмырын арнады. Қос азаматқа арналған еске алу шарасы көзін көрген аға буын мен туыстарды жиналды. Еңбектерін атап өтті. Айта кетейік, бұл облыс орталығында орнатылған 28-ші ескерткіш тақта. Игі бастаманы ұйымдастырушылар келер жылы да жалғастырмақ ниетте. Гүлшара Омарқызымен әріптес болдық, жақын араластық. Бір кісідей білемін десем артық емес, өте тамаша жан болатын. Ұстаздық еткенде кәсібіне сондай адал, кейінгіге үлгі бола білді. Шын мәнісінде өз уақытын аямай баланы оқытуға арнады. Қаншама күш, қаншама денсаулығын осы салаға жұмсады. Еңбегінің арқасында елі құрметтеді, білді. Әлі күнге айтып келеді. Бұл Қазақстанда бір тәулікте коронавирус жұқтырған адам саны. Кешегі күнмен салыстырғанда 66 адамға көп. Мәселен, республика бойынша Шығыс Қазақстан облысы індет жұқтыру жағынан көш бастап тұр. Бір тәуліктің өзінде 248 жағдай тіркелген. Бұл аймақта инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Күннен күнге 230-дан аса науқас анықталуда. Жалпы Қазақстан вирус жұқтыру жағынан 219 мемлекет ішінде 48-ші орында. Бүгінде елде 200 мыңға жуық адам індеттің құрығын іліккен. Теңге тиыннан құралады. Талдықорғанда қаржылық сауаттылықты арттыру тренинг өтті. Онда тұрғындар отбасылық бюджетті кіріс пен шығысты жоспарлаудың негіздерін үйренді. Бұл жанұя отбасы орталығы базасында ұйымдастырылған бірінші шара емес. Тренингке көп балалардың да қызығушылығы бар. Себебі отбасылық бюджетті жоспарлау тақырыбы олар үшін аса маңызды. Оқыту бағдарламасы практикалық жаттығулар мен үй тапсырмаларын қамтиды. Шеберлік сабағы арнайы Zoom платформасында да онлайн өтті. Айта кету керек, қаржылық сауаттылық бойынша тегін семинарлар Қазақстандағы IDF Еуразия тобының бастамасы. Сондай-ақ жергілікті әкімдіктер қолдауымен өткізіледі. Қаржы және бюджеттік жоспарлау саласында халықтың білім деңгейін арттыру бизнес тәлімгерлердің негізгі міндеті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қараша айының соңына дейін осындай тренинг өткізу Қапшағай қаласында да жоспарланып отыр.
Я считаю, что после таких обучений. Менің ойымша, мұндай тренингтерден кейін, егер біз оларға практикалық жағынан жақсы көмек берсек, олар алған осы білімнің барлығын қолданса, көптеген адамдар кем дегенде отбасыларда өз бюджетін, кіріс шығыстарын есептеуді үйренеді. Осы арқылы олар өз өмірлерін жоспарлауды үйренеді. Мысалы, қаражатты дұрыс жұмсау арқылы балалардың білім алуына, саяхаттауға қаржы жинақтай алады. Жақын арада маникюр курсын оқып бітірдім осы орталық арқылы. Енді соған байланысты бізге арнайы Алматы орталығынан, Солва бизнес-центрінен арнайы мамандар шақырылып, бизнесті қалай дамытуға болады, семья жағдайында ақшаны қалай ұстауға болады, сол туралы көптеген мәселелерді оқыттық, үйрендік, керек нәрсесін өзімізге түртіп алдым. Маған қатты ұнады, қуанышымда шек жоқ. Қарулы күштерге қолдау, биыл казармалық тұрғын үй қорының құрылысы мен жөндеу жұмыстарының көлемі ұлғайтылды. 1000-нан астам нысанға жөндеу жұмыстары жүргізілді, 56 нысан салынды. Бұлар казармалар, асханалар мен оқу корпустары мен спорт кешендері. Бұл ретте жұмыс өткен жылмен салыстырғанда екі есеге артқан. Құрылыста негізгі күш жеңіл модульді құрылымдардан заманауи ғимараттарды салуға бағытталған. Сонымен қатар Шалғай гарнизондардағы әскери қалашықтарды абаттандыруға көп көңіл бөлінуде. Нәтижесінде көптеген аулада балаларға арналған ойын және спорт алаңдары салынды. Әрбір гарнизонда спорт кешені бар. Онда әскери қызметшілер мен олардың отбасы мүшелері бос уақыттарын тиімді өткізеді. Қалаған спорт түрімен айналысады. Свободное служебное время помогает. Әскери қызметтен бос кезде әріптестеріме көмектесіп жаттықтырамын. Сондай-ақ әскери қызметкерлердің балаларын спортқа тартып, дзюдо, самбо, гремплингке баулайым. Мен кішкентай кезімде әкемнің қасында жүріп, оның жаттығуына бірге қатысатынмын. 2017 жылы өзім самбо секциясына қатыса бастадым. Өйткені спорттың бұл түрі маған қатты ұнайды. Мен Қарағанды облысы бойынша самбо мен дзюдодан чемпион атандым. Ұлы ақынның 175 жылдығына тарту, Текеліде жаңа амфитеатр ашылды. Абай есімі берілді. Ашық аспан астындағы мәдени нысан орталық саябақта тұрғызылған. 228 орындық, жергілікті бюджеттен 154 миллион теңге бөлініп, құрылысы тамызда басталыпты. Аз уақытта сапалы салынып, тұрғындар игілігіне берілді. Ашылуына орай салтанатты шара өтіп, концерт қойылды. Жарқ-жұрқ еткен заманауи кең сахналы театрда енді жазғы шаралар өтіледі. Бұл нысан текелілік тұрғындар үшін тағы бір көрікті орын болмақ. Келешекте саябақ аумағында спорттық сауықтыру кешені салынып, амфитеатр аумағы абаттандырылады. Өте қуаныштымыз, өз текелі көрікті қаламыз. Оған көп дегенде осылай театрлар ашылып атыр, тап демалыс орындары текелде, көк төбе сияқты көп деген орындар ашылып атыр. Үстіне ол бір жағынан бізге жақсы, халыққа бүгін өз куә болып отыр халық. Өзімізде де орталық саябақ болған, енді осыған тағы бір саябақ қосылып отыр. Ол өте шыны керек халық тұрғындарына жақсы болды деп ойлаймын. Талдықорғанда волейболдан әйелдер командалар арасында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Алматы облысының Жетісу клубы турнирдағы үшінші кездесуін Павлодардың Ертісімен өткізді. Бұл бәсекеде жерлестеріміз жақсы ойнады. Өткір шабуылдар жасап, сауатты қорғанды. Қателіктерге бой алдырмай, алаңда ширақ қимылдады. Нәтижесінде керек үліктерден үш сәтте де басым түсті. Бұл додада Ольга Данченко, Алесия Сафронова сынды халықаралы дәрежедегі спорт шеберлері біліктілігімен көзге түсті. Команда құрамындағы жергілікті жастарда ерекше белсенділігімен танылды. Бұл ойында үздік шығу үшін командадағы қыздар бір кісідей жұмылды. Нәтижесі айқын. Енді осы жеңісті жолды жалғастыра беруге тырысамыз. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Амандықта, саулықта кездескенше, аман болыңыз.